Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Жақында умрадан келдік. Мен сіздерге қажылық пен умра кезінде қандай қателіктер жіберетіндеріңіз туралы тағы да еске салғым келеді. Біз турфирмасыз өзіміз умраға бардық, бәрін интернет арқылы рәсімдедік. Және 11 күнге Әл-Харамның жанындағы 5 жұлдызды қонақ үйіміз 9 түндік турфирмалар ұсынатын Әл-Харамнан 2-3 километр қашықтықта орналасқан 2-3 жұлдызды қонақ үйлермен салыстырғанда әлдеқайда арзанға түсті. Осы сапарда мен Дубай әуежайында Өзбекстаннан келген бірнеше топты кездестірдім. Оларға умра жасау үшін ихрам кию керек деп ешкім айтпапты. Сондықтан олар Джиддаға ихрамсыз ұшып, мешіттің екінші қабатында ихрамсыз тауап жасады. Өйткені ихрамсыз қағбаның айналасына тауап жасауға рұқсат етілмейді, ешкім кіргізбейді. Сондықтан қажылыққа немесе умраға келмес бұрын рейске отыру алдында ихрам сатып алу керек екенін бәріңізге еске салғым келеді. Алдымен Мединаға ұшып барсаңыз жақсы, онда сіз ихрамды арзанырақ сатып аласыз. Ал егер Джиддаға ұшатын болсаңыз, онда олар михат шекарасынан өтіп бара жатқанда ихрамды ұшақта кию керек. Сондықтан ихрамды алдын ала сатып алу керек. Қажылар арасында умра мен қажылықты қалай жасау керектігін білмейтін кездейсоқ және сауатсыз адамдар өте көп екенін еске салғым келеді. Сіз намазда тұрғанда жаныңызда небір сектанттарды көресіз. Біздің көптеген қажыларымызды балалары турпакет сатып алып умраға жібереді. Олардың кейбіреуі тіпті фатиханы білмейді, намаз туралы айтпағанда да. Егер сіз қажылық пен умраға Алладан сыйақы алу үшін, сауап алу үшін келген болсаңыз, онда фотоға түсуге, бос сөйлесуге және телефонға алаңдамаңыз. Әйтпесе жай туристердің бірі болып қалудың қаупі жоғары. Жергілікті жердің сим-картасын сатып алмаңыз. Қазір кез келген қонақ үйде тегін Wi-Fi бар. Түнде мешіттен қайтқан соң туыстарыңызбен сөйлесіп, күндіз ғибадат еткеніңіз дұрыс болады. Өйткені мен тауап жасап, телефонмен сөйлесіп жүрген ихрам киген адамдар жиі көремін. Олар надандығымен тауап жасап жүріп, жақындарына қоңырау шалып, Меккеде жүргендерін айтып мақтанады. Тауап жасап жүрген басқа адамдарды видеоға және фотоға түсіреді, жанында жүрген адамдармен сөйлеседі. Есіңізде болсын, бұл әрекеттердің барлығы сіздің барлық ғибадаттарыңызды толығымен жояды. Және сіз үйге қажы ретінде емес, Меккенің көрікті жерлерін көруге келген қарапайым турист ретінде оралатыныңызды ұмытпаңыз. Сондықтан алдымен барлық әрекеттерді шын жүректен жасаңыз. Содан кейін сіз умра және қажылықты аяқтағаннан кейін фотоға түсіп, үйге қоңырау шалуға үлгересіз. Тағы бір үлкен мәселе зәмзәм суын үйге қалай апару керектігі. Біз умраны аяқтап қайтар кезде Джидда әуежайында Саудия авиалиниясының рейсіне тіркелгенде барлық қажылардың 5 литр зәмзәмін қабылдамай тастады. Өйткені Саудия авиалиниясы зәмзәм тасымалдауға тыйым салды деп айтты бізге. Бұл барлық қажыларға үлкен соққы болды. Сондықтан болашақта Саудияның авиакомпаниясымен ұшпаңыздар. Сондай-ақ тасымалдау кезінде зәмзәм бар пластикалық бөтелке жарылып суға ағып кетуі мүмкін. Өзіңіз осындай жағдайлардан қалай қорғауға болады? Мен әр уақытта үйден бірнеше бос бөтелкелерді алып, оларды Меккеде зәмзәммен толтырамын. Содан кейін оларды заттармен бірге чемоданға салып багажға тапсырамын. Тек осылай ғана қауіпсіз бола аласыз. Тағы бір маңызды мәселе әуежайдағы 5 литрлік бөтелкелердегі зәмзәмнің сапасы. Онда зәмзәмнің тазалығына үлкен күмән бар. Өйткені Әл-Харамда зәмзәм ішкен адам қарапайым судан зәмзәмді оңай ажырата алады. Сондықтан мен өзіммен бірге әуежайға әрқашанда Әл-Харамнан алдын ала 5 литр зәмзәм алып, бөтелкедегі суды төгемінде сол жерде өзімнің зәмзәмімді құйып, скотчтап багажға тапсырамын сенімді болу үшін. Көптеген қажылар қара тасты сүйгісі келеді. Осыған байланысты олар бірін-бірі итеріп, киімдерін тыртып жатады. Қағбаның алдында ұрсысып, басқа қажыларға кедергі келтірмеу және қолайсыздық туғызбау керектігін ұмытып кетеді. Қара тас сүюден қосымша сыйақы аласың деп еш жерде айтылмаған. Содан кейін егер сіз тіпті сүйсеңіз де үлкен сұрақ туындайды. Қараңғыда не сүйгеніңіз жайлы.
Қара тасты ма әлде қара тастың айналасындағы эпоксид смоласын ба? Өйткені тастардың өзі өте кішкентай және сүюге мүлдем ыңғайсыз орналасқан. Бұл тастардың қалай орналасқанын фотодан көресіз. Қараңғыда бұл тастарды ерніңізге дәл тигізу мүмкін емес. Сондықтан да адамдарды итеріп, күнә жасап, үйіңізге күн арқылап қайтпаңыз. Көптеген қажылар қағбаның қасында намаз оқығысы келеді. Сондықтан алдына да 30-40 минут бұрын қағбаның айналасында отырып алады да тәуап жасап жүрген басқа қажыларға кедергі келтіреді. Сол отырыстармен олар басқалардың тәуап жасауына кедергі жасағандар үшін қандай күнә жинағандарын білмейді. Әл харамдағы намаз аяқтағаннан кейін барлық қажылар көшеде оларды біреу күтіп тұрғандай немесе шұғыл істер бар сияқты мешіттен бірден шығып басқаларға кептеліс пен қолайсыздықтар туғызады. Адамдар өздерінің не керек екенін білмейді. Сондықтан ол зомби сияқты түсініксіз алға, артқа, оңға, солға жүре береді. Басқаларға кедергі жасайды. Қажылық жасауға немесе умраға келгеннен кейін өз орындарыңызда болыңыздар. Зікір жасаңыздар, қосымша намаздар жасаңыздар, оқыңыздар. Ешкім сізге тағы бір рет келуге кепілдік бермейді. Сондықтан осы сәтті пайдаланып, басқаларды итермелеу арқылы қасиетті жерде күнә емес, Аллахтың сияқысын көбірек жинаңыз. Зікір жасап, намаз оқып. Зомби сияқты жүрмеңіз, басқа қажыларға кедергі жасамаңыз. Көріп отырғаныңыздай көптеген нюанстар бар умрамен қажылық жасаған кезде. Олардың барлығын айтқызып жеткізе алмаймыз. Аллах сіздің ниетіңізді қабыл етсін. Әмин. Сансыз, шексіз және шексіз барлық мақтаулы жерге тек жалғыз Аллах тағалаға болсын. Әмин. Ассаламу алейкум.